Сәлем, сәлем, достар. Қалдарыңыз қалай? Амансыздар ма? Мен бүгін мукбанг түсірейш деп өзім солай шештім. Түнгі сағат 11:30 болды. Бала шағамды кешке дейін қыдырып, ары-бері жүріп, аяқтан аяқ қалмады. Сонымен күйеуіме апарып, папаға барайық, папаға барайық деп қоймаған екен, күйеуіме алып барып, бәріміз бірге келіп, олардың тамағын беріп, көшеге шығар шетін, білмеймін, камерам еще алыста тұр. Бүгін менде менюда үстіне қойсақпын ғой, еще дұрыс тамақпын да. Ойшым мынандай палау, чимкентский, ташкентский, одан кейін помидор, огурцы, редиска, потом десертке жүзім, кишмиш қой анау. Балдарға алғанбыз, мына жаққа қоя тұрайын пока. Балдарға алғанбыз, кішкене кислый екен, қатты емес, кішкене, соны жемейді. Жаман тамақтандайды менің балдарым. Білмеймін енді вид қалай, микрофон алған жоқпын. Микрофон, екі микрофон алып едім, екеуі де дұрыс болмай шықты. Сосын күйеуіме басқасын әкеп бер дегенім, әлі әкелген жоқ. Ішем макси чай, мұздай холодильникке салып қойғанмын. Мұздай қатты емес болады, бірақ одан кейін бауырсақ пен лепешка. Мына лепешканы қараңыздаршы, қандай әдемі. Пісірдім деп өтірік айтпай ақ қояйын, сатып алдым бауырсақты да. Лепешканы да сатып алдым. Мукбанг түсіріп көрейін дедім, қалай болады. Микрофонсыз болмайды негіз. Негізі болмайды да, бірақ көрейш. Көрейік, қалай кететін. Так, бисмилля рахмет рахим деп бастайық та. Огурцыдан. Қалай жағдайларыңыз, қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Мен өзім тамақ жеген жоқпын, олар тамақтарын бердім де шығар жердім. Он бір жарымда тамақ жедім, арықтап жүрген адам. Камин қойып қойдым, білмеймін қалай көрінеді, артымда от жанып жатқан. Бірақ өзімді жанып жатады ғой, дауыс шығып жатады ғой, пш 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 деп, сол аппетитін ашылады. Так, бауырсақпен жемей ақ қояйын, майлы. Мен палауым жеген адамдар білет қандай екенін. Қандай екенін біледі, сол үшін айтпай-ақ қояйын. Мақтам. Қолымен жіберем мен, отырмаймын. Аристократтар ұқсап, вилкамен. Мынау не дейсіздер? Картошка. Картошканы да қызыл қуырып алам да. Картошканы да қызыл қып қуырып алам да. Етті бірінші қызартып қуырамын. Содан кейін барып картошканы қызыл қып қуырамын. Сырой картошканды. Одан кейін пиязды қып-қызыл қуырасыз, сонда палауыңыздың цветі ақтақ болмайды да, ше әдем болады. Ешқандай бояу ештеңенің керегі болмайды. Редиска жақсы көрем. Сонда содан кейін барып сәбізін салып ішім қайнатып не қаласқа. По-моему, менде рецептіні бар, по-моему, айтқам. Иә, плейлистқа кірсеңіз, тәтті тағамдар деген ба, сол жерде палау қалай жасаймын, сол айтылған. Мақтанғаным ба, мақтанбағаным ба, білмеймін, қалай қабылдасаңыздар, солай қабылдаңыздар. Үйге кім келсе де палау істеп берсем, үйіне барады да бірден звондаған кезде білемін палаудың рецептін сұрап жатыр деп ше. Рецепті қандай айтшы деп. Өзім сіңілдерім де күйеулер айтады екен. Сондай палау істеш деп ше. Бір қыз айтады даже, сіз секретіне бір нәрсе қосасыз ғой, тура сіздің рецептіңіз бойынша істесең де шықпайды ғой, сондай болып дейді ба. Мен айтамын да, махаббат қосасың деп. Что?
өзіңмен өзің бүйтіп түсіріп жеп отырған қыз ғой екен деген сияқты. Жынды адам ұқсап сырттан көрсе біреу жынды ма деп ойлайды, бірақ қанша адам аршетте көріп отырады ғой. Менде почти 7000 подписчикке жетіп қалды. 7000 подписчик деген оңай емес қой. 7000 адам, бірақ 7000 адам бәрі көрмейді. Сонда да мен ешкім сатып жатқан жоқпын, нетіп жатқан жоқпын, міне нанып тұр ғой. Өздері жазылып жатыр, өздері жазылады да, бірақ просмотр именно видеоға келгенде, ұзақ видеоларға келгенде видео просмотр аз. А шортста 1 минутқа жетпейтін видеом бар ғой, 1 100 000 просмотр жинады. 1 100 000 ең көп жинаған сол 1 000 000-ға жетті. Шыркынай, осындай видеоларым 1 000 000 жинаса ғой мә. Ол күнге де жетерміз, ә? Видео түсіріп жатыр ма, толығын ба, да шарманда болып. Етті бар ғой мынау, қып-қызыл қурастар да майға бірінші. Ал кейін бетіне дендегенді қоясыздар ғой, картошканы да сүйтемін ғой, мынандай болады, күшті болады. Вообще бір тема айтайын деп отырған едім, ұмытып қалдым. Микрофон алу керек, мынандай қытырлаған, біреу жақсы көреді ғой. Айтқандай мукбанг деген мен қайдан білдім десеңізші. Вообще мен басында елдер тамақ істеп, тамақ жеп түсіргенін көрген кезде шок болғанмын, қалай сонда тамақ жеп түсіреді деп. Бірақ маған ұнады. Маған деп отқан аристократтар емес, кәдімгі как обычно үйде қалай жейді тамақты, солай жеп отқандар ұнады. Сондайларды көрдім екіқабат кезінде. Мен алдан көтермей тұрған кезде тамақты өте аз жейтін болатынмын. Сол кезде жаңағы көтергеннен кейін де аз жеп жүрдім, сосын ішінде екі бала бар ғой, болмайды бұл деп аппетитімді ашатын жаңағыдай нелер ішіп, витамин ішіп, одан кейін осындай мукбангты көре бастадым, сосын соларға ілесіп аппетитім ашылып жей бастадым. Бір күні бір китаянка, по моему 4 000 000 ба, 5 000 000 ба подписчигі бар, соны көрген ғой. Палаудың дамы керемет, қарашы тұрғанға ма, вдвойне әдемі болып тұр, тәтті болып тұр. Соның видеосын сестренкама жібергенмін ғой, аппетиттерім болмай екіқабат еді как раз. Егер тамақ жегім келмей неғып жүрсе, мынаны көр деп жібергенмін ғой. Сөйтсем көріп жатса қасында кішкене баласы келіп көрген ғой тоже, сөйтсем мама қарным ашып кетті деп жатыр дейді да. Олар да күшті түсіреді, кәдімгі микрофондары да керемет, үй жеген кезде енді деп прям былшылдатып шалбылдатып дей ма, шаймаңдап күшті жейді ғой, аппетитімді ашыреді. Осы балдар емделіп жүрген кезде мен Қытайдан келген қазақтар, өзіміздің қандастарымыз, не шығыс медицинасы дейді ғой, сондай не ашқан, мынандай клиника ашып алған осы жақтан, соларға барып емделіп жүрдім. Сол кезде врачымен жақсы сөйлесіп кеттім да. Мен оның как всегда шашын істеймін, ол маған жаңағыдай скидкамен істейді, екеуміз жақсы түсіріп кеттік, жақсы тәте. Сол жаңа үйге қонаққа шақырғанбыз ғой, сөйтіп шаймаңдап деп жейді да, сөйтіп кейін айтады да өзі үстіп жеп үйреніп қалғанбыз дейді да. Қытайда если даусын шығармай жейтін болсаң
шақырған үйдің тамағы дәмді болмады и оған деген құрметі жоқ, сондайлар сөйтіп жейді екен да. Типа тамағың дәмді керемет дегенді білдіргім келсе, жаңағыдай шаймаңдап жейді екен. Естіп таң қалғанмын ғой. Мынаның бәрін жей алмай қалуы мүмкін енді. Бірінші рет түсіріп жатқаннан кейін мукбанг мандраж жеп жатырмын, кішкене айып етпестер. Ондай әлде болып тұрады. Жегенді арманда, жемегенді арманда. Тарелка ресторандарда второй тамақ береді ғой, сондай порция. Көп салмадым. Көп сөзді ғой, жек. Тамақ жек. Мен санда пияз істейін ба деген, майталып турап шашылып кесе ақтышы. Уксус құйып әдемілеп істейін ба дегенім, асығыс болады оса. Бір ойлап қоям, дарбыз жейін ба деп, қарбыз дейін жа. Нан мен бауырсақ пен қарбыз жейін ба деп, нан мен жеген жақсы көрім, біздің апам сүйіп жейтін еді марқым. Нан мен дарбы жеген жақсы көретін. Мен де. Нан мен нан де болады. Мен бала шағам даладан шаршамайды. Сағат 3-те үйден шығып кеттік, киіндіріп, 3-те үйде шығып кеттім үйден. Папасына барып келем дегенше 9-ға бір 15 минут па қалды. Қанша сағат жүрдік? 6 сағат жүрдік қой почти, е? Келді, тамақтарын ішті, біраз мультфильм көрді. Қайтадан далаға кетіп қалды. Бір жағынан мен де айттым, мукбанг істейін деген едім. Не істейді де отыра бер, ұйықтамайды. Далада ұйықтап алды еще. Үйіне ыстық, вентилятор қосып қойған едім. Вентилятор қосып қойған ғой. Өшіріп қойдым қазір, дарылдап. Қатты не ағымайды, просто үйдің іші тыныш болған екен, қатты сілейді да. Всем пловом плов. Мынау май барларын жегім келмейді ше. Қойдың етінің майын жіберемін, сиырдікін жей алмаймын ше. Сиырдікін жей алмаймын. Сиырдың еті. Қойдың ішек қарнынан, жылқының ішек қарнынан, өкпе бауырын қуырып жеген жақсы көрем. Жақсы көрем. Свежі кезде ше. Бірінші сойған кезде. Біздің бауыржан жемайды ішек қарын дегендерді. Маған деликатес. Ең тәтті жер. Ауылдағылар да жемайды. Мамандар не алады ғой да, жылқы алады, бордақы, ой бұл не, соғым. Сол кезде жаңағы ішек қарын біздің үйде мен ғана жеймін негізі ше. Жақсы көремін, прям ет асқан кезде де қосып жіберген жақсы көремін. Қуырдақ істегенде де вообще обожаймын. Мамам алып морозилкке жуып, тазалап морозилкке тығып тастайды, мен барған сайын алып кетемін. Алып келем де тоже тұзбен жақсылап жан. Мамам да таза жуады, мен де қайтадан тазалап тұзбен іші сыртын
неғылып тазалап жуып сөйтіп барып қуырамын ғой. Бауыржан жібереді картошка несін, бірақ именно жандай іше қарындарын жемейді да. Мен жақсы көрем, білмеймін неге екен. 15 минут болып қапты ғой, уақыт енді өтіп кетеді. Көп құпылжырап жазып отырғың да келмейді, көрмейді да адамдар. Ой, ұзақ деп көруге ерінеді да шығаруға. Соған үйтіп бізді жүріп 7000 подписчик жинап алдық, құдайға шүкір. Араластырайық та. Редиска дегенді маған жақсы көрім. Мынау жақсы, ана овощи сататын жер барға ішіне кондиционер қосып саған, вентилятор қосып саған, мә ішіне кірсең ауру боласың ананыңша көп отырсаң. Бірақ енді іші холодильник па ананың. Фруктылар айттым ғой, арзан жер деп айттым ғой, бәрі свежий. Редиска обычно осындай уақытта мынандай іштері пустой болғандай кеуіп қалады ғой, мынада ондай емес. Міне свежий, свежий прям күшті. Ондай сан бауымен жұлғанда, в общем, жасыл не еді, не дейтін еді. Біз ыстық шай ішпейміз вообще, қыстың күні ішеміз. Фруктовый чай, сонда істейм, фруктовый чай сонда ішеміз. И то бауыржан онша чайға құмар емес. Жаздың күні вообще мынандай ішеміз, не болмаса дизиді вообще қойдым, айтқандай почкам сыр бере бастады, ауыра бастады, сосын вообще дизи ішпейтін болдым. Дизинің орнына мынандай аламын чай. Макси чай ұнайды маған. Дизидің бағасы 380 теңге на магазиндерде, смолда 315 теңге. Последний раз көргенімде күніне екі шай ішемін ғой кейде. Нан бағасы 460 теңге на магазиндерде, смолда 390 теңге ма, бір нәрсе скидка болып жатыр. В общем зато мынау 1 литр, иә, қанша литр мынау, 1,5 емес па? Қай жерінде жазылған? Шота шота жазылмаған. А, бірде екі дейді. Бір литр 200 ба? Сондай ғой. Бір литр 200 не грамм ба, қалай? Анау 0,5. Ай, 0,5 емес, даже 0,33. Жарты литрға да жетпейді да. Бағасы удай. Еще ауру берет. Койдым дизиді. Осы адамдар деймін да, вредный нәрсеге неге құмар болады үнемі? Пайдалы нәрсені ішпейміз ғой, именно вредный нәрсеге құмар боламыз да. Мынандай ыстық күнде тамақ та жей алмайсың, су ішіп тойып қаласың. Ша тойып қалдым мен негізі. Менің палауымдай палау жегілеріңіз келсе, мен рецептім бойынша істеңіздер, тәтті тағамдар деген плейлистқа кірсеңіздер, тәтті тағамдар деген бар, бұл жерде палаудың рецептін көрсеткенмін. Тойып қалдым ша. Біреулер көп жейді. Еще на камера вот сюда ткани гимба. Кунстук просто. Кунстук да суше вересен. Суше вересен да, бірақ шығыш жоқ да, кіріс бар шығыш жоқ. Термен шығып кетеді. Негізі сарлардың терлеуі қиын болады. Мен жаман терлеп жүрмін.
не дейді анам, сарыдан тер шыққанша, қарадан жан шығады деген. Мен терлеуім қиын болатын. Жаман күн түсіп кетті. Пекло ғой, прям өртеп жатыр. Короче, анам, Хюрем Султанды кім көреді? Жақсы көремін, сол күні оны көргем, екқабат кезімде көретін. Успокаивает, андай. Жаныма бір тыныштық сондай беретінші. Сол кезде осындай камендер тұрады ғой артында, пытыр-пытыр-пытыр-пытыр деп жанып тұрады ғой. Прям озвучканы да күшті қылып істеген ғой. Сол кезде ұнайтын маған, аппетитім ашылып, соны көріп отырып жейтін тамақ ше. Сол үшін камин қойып қойғанмын ғой. Енді дауыс естіліп жатыр ма? Дауыс ұнайды. Болды мен, надо. Ойбой, артық жиямай, аяғымды жинап алайыншы. Мынаны болды. Қайда қойсам, мына жаққа қояйын. Палау күшті, әдемі бітті. Істеген адамға да, жеген адамға да рахмет, дейді. Осы үш олайық. Жүзім не ғой енді? Жүзім деген. Калория жоқ болады. Десертке бұл. Айтыр-айтыр салып-салып тағасың ба? Тапқан-тапқан нәрсеген. Асығысып жүріп. То камераны қосу керек, жөндеп дұрыс жер табу керек, то телевизорды туралау керек, то ана на свет жан тұр ғой кольцо. Думалақ көрінсер ме? Штатив тұр ғой, штативті қосу керек, светін қосу керек, нәйлер сәсен не қылу керек, тамақ бұдайындау керек. Тоже қырған жұмыс қой бұл да. Алдың отыра қалып, түсіре қалдың емес қой. Енді жұрттың бәрі блогер оқ көтереді. Сөйтіп алып, миллион подписчик жинап, ақша тауып отырады. Оңай емес. Мен ойлағам ғой, 1000 подписчик оп, оңай жинап алдым. Ой, сағатта да жинап алам, түк емес деп сөйтсем оңай емес екен. Оңайлықпен ақша бермейді. Сағатын жинап отыр, жай-жай. Тоже. Жұмыс істеуім керек та. Мысалға, бір жылда сен 4000 сағат жинауың керексің. Бір жылдың ішінде. Если бір жылдың ішінде 4000 сағат жинай алмайтын болса, жинамасаң, бір жыл уже өтіп кетсе срогы, қайтадан нөл болып қалады екен. Сонымен қайтадан жинайсың. Бір, екеу деп ше. Мен айтайын ба, қазір примерно 7 ай болды. 7 айдың ішінде 1300 дей берейінші, 1388 ба көргенімде соңғы сағат тұрған менде. 1400 ақ сағат жинадым. Әлі маған 2600 жинау керек ба? 2600 сағат жинау керек. Бік көтеріп атырақ. Адема кишмиші, просто кішкене кислый. Біздің балдар тәтті тамақ өткен қалаған нәрселерін алады, қалаған нәрселерін. Магазинге кірсе ма, менен тағы аяқ тартады папасынан. Магазиндегі бала айтатырды. А, мамасы сіз ба деп қойды, я десем. Папасымен келеді постоянно қойды, ма. Айтқан нәрсесін әпереді ғой. Бір сағат, екі сағат тұрады, анан алам, мынан алмайым, анан алам, тұра береді қасында. Терпениесі ма, дейді да. Бетімен жүрген. Қазір магазинге кірдік, жол және кей магазинге кіріп келатыр. То анан аласын, мынаған не болды? Зарядын үрінде қан жоқ па?
білмеймін, өзі экранандай қарайып қалды. То ананы аласың, то мынаны аласың, әйтеуір алатын нәрсе көп бітпейді ғой. Бітпейді. Ақша деген су болып кетіп жатыр. Хозяюшкеге кірдік. Хозяюшкеге ана баламда водяной пистолет бар, қызым қысып қалған. Балаға, қызға да әперек, екеуі таласқан екен, қызға да әперек деп кіргенім. Басқа нәрселерді алып кетті. Бірақ та бала келді артымызды. Баланы алып келді. Ай, кім? Папасы. Олар сыртта қалып кеткен ғой. Ол кіріп алды. Машина, машина, машина бер дейді ғой. 45 машина бар. Бір ойнетті лақтыр жетті. Анда пультпен машина да алып берді. Сондай мен жақсы. Жоқ, бір күн ойнатты лақтыр жетті. Тоже жатыр, ана ол жатыр. Пульті бір жақта, өз бір жақта. Машинаға тоймайды мен балам. Алатты тастай береді. Қып-қызыл ақша ғой бәрі, қымбат. Как будто тегін беріп жатқан сияқты ойлайды олар. Тегін береді деп ойлайды ғой деймін. Яй, тегін берсе кән, иә. Алып қойсын, мен жатып алып жерге жатып алған екен, машина алдық. Анаусына сақина, украшение анаусына. Анаусына машина. Бетімен кетіп бара жатыр балдарым, білмеймін енді, ерке болып бара жатыр страшно. Ауылға барсақ немене бәле мынау дейтін шығар, не істей жүргесіңдер дейтін шығар. Тәтті тамақ, магазиннен ішкендері, сок жегендері, анандай детский алып береміз енді, детский ана мынау печенье, чипсы, мипсы сондайлар. Өнчен күнде менімен шығады, мен әперемін, папасымен шығады, папасы әпереді. Эконом істеп әйтеуір стараюсь, но по-любому. Солай, достар. Осымен бітірейін. Тағы да кетіп бара тұрғой, 27 минут болыпты. Жақсы жедім, жақсы. Нан біраз жеп тастайын ба деген едім, что-то су ішіп тойып қалдым ше. Айтпаңыздар енді осы мукбанг. Алда уақытта микрофон алам ау деймін. Бауыржанға айту керек, микрофон әкелді, микрофон әкелді. Микрофон алып, қытырлатып, шытырлатып дейтінге. Солай түсіретін боламын. Бастапқыда осы. Просто түсіріп көрейші дедім, қалай кетеді. Уже үстімнен тері ағып жатыр. Вентиляторды қосып, видео камераны өшірейін. Сол. Қалай қабылдайды екен сіздерді, көреді ма, көрмейді ма деген ой ғой менде. Сол жалпы. Жаңадан қосылған, осы жерде тағы да рахметімді айта салайыншы. Жаңадан қосылған оқырмандарға көптен көп сіздерге рахмет. Өте қуаныштымын, қош келіпсіздер менің каналыма. Менің есімім Мөлдір. Жасым 36-да, 37-ге толамын 42 айында, Алла берді. Екі балам бар, ол мен қыз, егіздер, күйеуім бар. Алматы қаласында тұрамыз, негізі Шымкенттенбіз, оңтүстік Қазақстан облысы, Түркістан облысы ма қазір. Сол жақтан біз, кішкене қысқада нұсқа өзімді таныстыра кетсем осылай. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызға бақ береке тілеймін, амандық тілеймін. Мені көріп отырған бүкіл оқырмандарыма рахметімді айтамын. Қазақстанның әр түкпір-түкпірінен, Россиядан, Қырғызстаннан, Өзбекстаннан көріп отырған оқырмандарым бар. Барлықтарыңызға жалынды сәлем. Отбасыларыңызда шын жүрегіммен, отбасыларыңызда бақ болсын, береке болсын, аманшылық болсын, тоқшылық, молшылық болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, әлемде тыныштық орнап, барлығы жақсы болса екен. Сол үшін осы әдемі нотада бітіріп, сіздермен қоштасайын. Пока-пока, сүйдім барлықтарыңызды.